Құрметті оқырмандар, арнама қош келдіңіз! Лүпіл басып, арнама тіркеліп, қолдап кетіңіз. Баршаңызға бақыт тілеймін. Сөздің сізі жақсы, адамның бізі жақсы. Көрген сайын сіз десіп, сыйласқанға не жетсін, шашылғанды бірлесіп, жинасқанға не жетсін. Сіз-біз деген жылы сөз жылытады жүректі. Жақсылықтың мейірі бір-біріне болып көз, кең болсын адам пейілі. Туыстық қатынасты нығайтуға апарар төте жол сіз бен біз. Жақсы нәрсе ғана ойлаңыз. Жақсылық тек жақсы ойлана алатындарға үйір. Күлімдеңіз. Түк қиын емес қой, өзіңіз де жақсы көңіл күйде жүресіз, өзгелерге сол күйді сыйлайсыз. Армандаңыз, армандауға ақша кетпейді, ал армандар орындалады. Сәлемдесіңіз. Күн сайын бір бағытта жүретін адамдар болады. Танымасаңыз да сәлемдесіңіз, қайырлы таң тілеңіз. Сіз үшін де қайырлы болады. Білгеніңізбен бөлісіңіз. Ақысыз, сізге де қажетті ақпаратты бейтаныс адамдар береді. Жақсы көріңіз. Әр адамның жақсы жағын ғана көруге тырысыңыз. Жақсы өмір сүресіз. Кешіріңіз. Кешіруге де қаржы жұмсамайсыз. Есесіне қандай байлыққа баратыныңызды білсеңіз. Ата-анаңнан дүние емес, бата тіле. Әйеліңнен сұлулық емес, сенім тіле. Ағайыннан ақша емес, мейірім тіле. Перзентіңнен озат емес, адалдық тіле. Адамдарға керек әр кез жылылық, жылылықта жатыр көркем сұлулық. Жылы-жылы сөйлеу керек адамға, соның өзі қарапайым ұлылық. Ойыңа ие бол, ой сөзіңе айналады. Сөзіңе ие бол, сөз ісіңе айналады. Ісіңе ие бол, іс әдетке айналады. Әдетіңе ие бол, әдет мінезге айналады. Мінезіңе ие бол, мінез тағдырыңды шешеді. Аяғын шалыс басқан досыңды әртүрлі себеппен ақта. Егер себеп таппасаң, мен білмейтін себебі бар деп ақта, деген ғұламалар. Ескі дос кетіп, жаңа дос келіп, жалғасын тапқан бұл өмір. Көзіңді қинай, сөзіңді тыймай, нәпсіге адам құл өмір. Байларды сыйлап, кедейді қинап, ұяттан безген пұл өмір. Көп уақыт текке, жоқ уақыт деп те өтірік өткен құр өмір. Егер біреудің бойынан бір кемшілік іздесең, сен оны міндетті түрде табасың, өйткені ниетің сондай еді. Ал егер оның бойынан қандай да бір жақсылық іздесең, жақсылықты да табасың, себебі ол да сенің ниетіңнен. Адамдар бір-біріне тек жақсы ниетпен қараса, айналадағы адамдардың бәрі жақсы көрінер еді. Сондықтан әр адамға жақсы ниетпен қарайық. Көңілді жүрсең жеңілтек, тыныш жүрсең ынжық, қарасаң түк көрмеген, қарамасаң көкірек, күлсең санасыз, күлмесең қырсық, қыдырса қаңғыбас, қыдырмаса ауру, сұраса қайыршы, сұрамаса эгоист, байып жатса алаяқ, қарапайым болса бейшара, әңгімеге тартсаң өсекші, үндемесең менсінбей отыр, отырсаң опақ, тұрсаң сопақ, жатсаң жайпақсың. Ай қайран қазағым-ай!